Еліміздің ең озық және ең тиімді технологиялары. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін өзін-өзі жеңі білген адам мен қауіпсіздік жастығы жайлы. Электромобильдің минуты қанша? Польшада электрлі көлікті жалға беру пункт ашылды. Сәбидің жастығы. Қауіпсіздік жастығынан тұратын балалардың орындығы құрастырылды. Польшада электромобиль жалға беріле бастайды. Бұл күн 4-ші қарашаға келтіріліп отыр. Вроцлав қаласының тұрғыны мен қала қонақтары апта соңынан бастап заманауи көлік түрін жалғалады. Кілттің қажеті жоқ, тек қосымша арқылы. Электромобильді жолға алу үшін арнайы бағдарламаны қолдану керек. Осы арқылы көлік иелері жүрген қашықтық пен уақытты біліп отырады. Кейін есеп айырысқанда ыңғайлы дейді. Айтпақшы, құны минутына 1 злотый. Бұл дегеніңіз 90 теңге. Электрлі көлікпен 1 шақырым жүріп өту өте арзанға түседі. Сондықтан бұлар есеп айырысқанда қашықтықты емес, уақытты санау тиімдірек деп шештік. Қызмет түрін Вазилла компаниясы ұсынып отыр. Жобаны қолдаған автотұрақ иелері электрлі көліктерге орын бөлді. Және осы электромобильді жалға алған адамға автобус жолымен жүруге рұқсат. Қауіпсіздік жастығын өшіру керек. Бала таситын көлік иелеріне осындай талап қойылып отыр. Бірақ сәбидің орындығына да сенім жоқ. Ендеше мәселенің шешімін іздеу керек. Кейбір мәлімет бойынша апат кезінде үрленген жастықтың өзі баланың өмірі үшін қауіпті екен. Лондондағы Baby Show көрмесінде Maxi Cosi компаниясының осылай аталатын өнертабысы таныстырылды. Технология авиация саласынан алынған. Мұндағылар осылайша шағын ұшақтардың пилоттарын қорғайды. Инновация airbag-тің үрлену күшін өзгертуге негізделген. Апат болған жағдайда қауіпсіздік жастығын үрлеу үшін үлкен күш керек. Ендеше ол бала өмірі үшін қауіпті. Ал жоба авторлары Maxi Cosi жастықшаларының үрлеу жылдамдығы мен оның орналасуын өзгерткен. Бұл құрылғы сынақтан сүрінбей өтті. Maxi Cosi 4 айдан 15 айға дейінгі сәбилердің өмірін сақтап қалуға жарап тұр. Баланы орындыққа отырғызып, жан-жағынан байлап, матап ұстатып қоямыз. Бірақ басы қорғалмағанын ескеру керек. Қатты соққы болған жағдайда жолыны үзіліп кетуі мүмкін. Біздің жастықша осына алдын алу үшін қажет. Airbag-тің бала өмір үшін маңызы зор, бірақ көліктің артыңғы орындығы қауіпсіз саналып берген еді. Ата-аналар оны елемей сәбиді алдын отырғызады. Жоба авторлардың айтуынша, енді кішкентай жолаушының қайда отырғаны маңызды емес. Бастысы оның қорғалғандығы. Балаларға арналған қауіпсіздік жастығы Еуропада сертификатталды. Енді компания қазірден бастап өнімді ақш пен Австралияда сертификаттауға кірісіп кетті. Адамның өзін жеңе білуі заманауи медицинаның жетістігі мен роботты техника. Келесі материал осылары жайлы. Бірер күн бұрын Американың Портсмут қаласында Greatly Run Running аталатын марафон аяқталды. Біз мәреге соңғы болып жеткен қатысушы жайлы айтамыз. Клэр Ломастың арбаға таңылғанына 10 жыл. Аттан құлаған соң денесінің кеудесінен төмен түсі жансызданған. Бірақ соған қарамастан салауатты өмір салтын ұстанып келеді. Белсенді. Greatly Run Running сияқты жарыстарға Greatly Run Running Suit костюмінің арқасында қатысып келеді. Бұл жолы Клэр 16 шақырымды 24 сағатта бағындырды. Тіпті түнде де тоқтамаған. Ал таңертең көрермендердің қошеметімен мәре сызығын кесіп өтті. 37 жастағы ел фандрайзер болып табылады. Қайырымдылық қорына көмек жинайды. Тек бір өзі омыртқасы зақымдалған адамдарды қолдау қорына 650 мың доллардан аса қаржы жинауға көмектесті. Қараңыз, бұл медальмен мақтанамын. 24 сағаттық жарыстың нәтижесі бойынша берілген сый. Мені қолдаған команда мүшелеріне алғысым шексіз.